Жолларда транспорт һәм пиядаларның еркин хәрәкәт итүен тәэминләп, жол хәрәкәте хәвефсезлеге башкармасы хезмәткәрләре тарафыннан төнге вакытлары күчәйтелгән тәртиптә рейдләшләре алып барылмакта. Әсәрсе рейдләшләре тикарыннан қопал қағида бузарлыкларга қаратылган булып, ягъни мәс халда автотранспорт башкарган айдаучыларды аныклау һәм дә 101 мөмкин булган жол транспорт хәйсәләренең ерте алдын алуга қаратылган. Рейд тәвамында төнге вакытта машинасын жуу максатында спиртлы ишимлек ише тора автомашинасын башкарып бара торган мені һеч ким ишкенимди белмейди. Бараманда кайтаман деп көшеге атланган Damas маркалы автомашина айдаучысы хәрәкәт тәвамында автотранспортты қолайсыз башкарып кия торганын сезген жол патруль хезмәте инспекторы РКП тиесілі үшетлерін сорағанында, айдаушының жанында еш қандай үшетлері жоқлыға, әмде спиртлі ішімдіктің есі келіп тұрғалығы үшін айдаушыны республика наркология диспансеріне мұрат етіп, шпакер көрігінен өткергенімізде айдаушыдан спиртлі ішімдік ішкенлігі анықланып, шпакер тарапынан мағлұматнама берілді. Сізге 78-ші санлы баяннама менен Алкотестерде 576 шықты, сізге алдырлы мәсіл қалаты анықланды деген қоласа берілді. Һәм бу айдаушыбызга тиешле тәртиптә хакимчилек баянлама рәсмиләштерелеп, автотранспорт куралы вакытынча җәрим мәйданчасына куелды. Сондай ук Lacetti маркалы автотранспорт куралын инспектор Жизла ярдәмендә тохтау белгисен бергәндә, бу айдаушыбыз тохтамастан хәрәкәтләнеп киткәнлеге һәм дә изнен баклап барганыбызда светофордың кызыл чырагында хәрәкәтте тохтатып торган вакытында жол патруль хезмәте инспекторлары тарафыннан тезлек белән айдаушыга кылган кагыйда бузарлыгын түсиндермекче булганыбызда, айдаушыдан спиртлы ишимлектин исе хәддән тыш чыгып торганлыгы өчен наркология диспансерына алып барып, шпакер көрігінен өткергенімізде мәс екенлігі анықланып, әмде шпакерге және де жол патруль қызметі инспекторына қарсылық та көрсетіп қойды. Бұл айдаушымыздың қарсысына тиісті тәртіпте әкімшілік баянлама рәсмиләштірілді. Айдаушы баянламаға қол қоюдан бас тартқанлығы үшін қалыс куала тикарында әкімшілік баянлама рәсмиләштірілді. Һәм автотранспорт құралы уақытынша жәрима майданшасынан орын алды. Құрметлі автотранспорт басқарушылары, жолларда хәрекетленгенде жол хәрекеті қағидаларына әмел еткен халда спиртлі ішімдік ішпестен басқаруымызды сұрап қаламыз.